күн бұлдыр хизепле күрагансем. Паянхи галачбай бір Константин Иванов ядбе хизепленеген Чуваш Патшалық Академия драма театрын артисне, режиссерне, Чуваш халық артисне Наталья Сергеевна ихралармыр. Наталья Алексеевна сылсынадып. Сылсынадып. Көрнеде. Кышалынде ебір пурде, театр артизисемде, унда ішлегенсемде, Чуваш халыхиде, Чуваш театры ергеленерімбе шәр билік шол жетнене палыдватпыр. Пызык даты, пызык пулым. Шабықтырақ, нумай булмаш эзі шавра шулнада палыдурын. Унзырбушне Чуваш халық артизі яат падиш. Шаумбада Шагумбек хавғландару ұлы самансем хыщын, мүлегі мұлба ішледен галзы бар хабире. Шапла, хавас кымылба, хавғаланулы кымылба. Шене спектакль земді вас келет, шене үшсем, шене бұлым зем бұлдарас келет, пен республикара. Шене спектакль земді дұжақ тұқсақта чишкав зем. Ну, шапла. Театр шержул тұлдарны деле еп Островский бе, хавбурнас келіне бегам бұрын спектакльлардың чихаль. Шерде билік шулдулдарны ятпа. Чуваш театры шерде билік шулдулдарны ятпа. Коллег Островский, юлашки парым ятлык. Нумай булмайст выдырмажынже, мардың выдырмажынже бен премьера бульже. Мен тупныжы Наталья Алексеевна Островскире. Свах мегалазасын шеры билік шулгайаллада Чуваш театры шубах Островскин хавбурнас тенебегам бұрын спектакль день пушлан загайны. Шапла, ну, Островский шивахынде Чуважа. Темле булзасында Чуваш менталитеті де бұрында, Чуваш характері де бұр, шавында чагалданзан. Шавығыдырақ артисіне биде шымылы шлеме мүжіндезен кашнезін әрі Шерзабана, Островский. Пірбәжімзірмінде бұн пулзайырдейд, онда курагана шивырма памази Островский, яланақ мінде бұн пулзайырдейд, кулышлы де бұр, мағырмалы де бұр. Шавығыдырақ шавдері нумай юрыгеве де нумай шавығыдырақ. Онзыр бұшне артисем де манжут папиде юраца ишлеші, шак мінбе Островский пьесы зембе. Тада гунзыр бұшне әліхи пьесы зене, харги гушпа мінбе шенелетме буладши, мінбе теліндерме буладши, тезе хама балақ пиде бұзық мен телевлардадып. Шавымба да манжутпа лайғақ бұлза бұратпек тойнаш. Хамин жіндезен курагансем шавдері лайық, пиде ошын ежінчіш, шавдері илемлі спектакль, шавдері хитре спектакль, шавықтыра психологиялі тарын жоғышлы спектакль дезе калаза бачыш. Шабақта шинетмелі вырынсем пульдешін дүнінде шаплавет, мүшіндесен паянхи курагана юрухла думалана. Ну, шинетмелі вырынсем де бұлжы шабақта теми, шак карт выебе алғаса, шамрыксем, шак халхи выхытри шамрыксем, шав дернума интернет ушлығын желарса, выя кірзагайза, укша подереші, укша зене выляза ярашы. Шав тема бұр, актуалы тема. Шавықтырақ юраду теми. Хирарым, печен юлзан, обышказыр юлзан, укшалы хирарым, пуренженде шохан зембек ярза илешіна, аржинезен шыбақ халиво три шымылтай жуғышлар жинзем, пуян хирарым зене, сықлақ сақтырашы, тезе илтінет чехаебе, шавымбада күнда перін героине Оксана Драгунова білядінде, пуян тылық арым, укшалы арым, анжақта шавдері юратса бірақына, шамры качинде, карт выебе алғаса, оның күшіне бінбек бұля зайрайды. Он юрадывне сивлезе, улдалаза, пұрынза, хирарым шыбыне бідерейді. Вот шамын жинжен перін спектакль. Шапла, режиссерын паянхи пұрныша лайық пілмелі. Ханееврле психолог пулмала. Он зұрбушне ебесін адыпта сан юлашке вағытыры спектакльзем хушинде халық аваллахе маладуқ садырать. Еппен унды авалхи пурнышада йыла ергенеде халықын әмірзерен пұштарын забына сағыл хватне де пілмелі еткерне. Шапла вет? Шапла еп омба шак чываш халығын шавде мененде пиде чағылдама бұшланычы пиден май спектакльзем лартырым халінде жак ман тұқтав бүлчі ұтларақ вырыс классик зембешлерім Пушкин ба, чуным Лиза Акулина барышня крестьянка халінде Островский бе ішлерім. Тунзықлаза жетірім, шавдері чываш материал бешлес келет, чываш хайлайды зембешлес келет, тупны ба барей, хал чывашла спектакльларда шын малала. Кышал эбир, падим халық пабірле, Иван Яковлевич Яковлев шуралныран башер шитміл билік шул шитіне балыдыватпыр. Есір шав ятпақтыр, ага өфін вешенде, бұштарнадыр гастроле, Мускава, Пушкин яделі театрда, ғыдарда түрдеші, игі спектакль шаплавет?
Шапла Константин Иванов ятлы спектакль бегает пір Валерий Николаевич Яковлев режиссер. Апрелін шерім закырмы жінже вылят пір Пушкин театр сцены жінже тада. Апрелін шерім дақырмы жінже Яков Ухсайын шайтан жюри трагедии не илзагает пір. Вот телендермішсем бұлашы борнышра. Шак Яков Ухсайын шайтан жюри спектакльне Чуваш республикин пушлыхин гранч бегларын чебір еге julgayalla. Она тем же республикара тлаши калашмариш, унжинжен тлаши азырхамариш. Она менжухле чунбаны бен терсибе галазасын. Шеребе живрайман, шуржар, шулдалық живраймарым был. Мен лету малаши жак спектакль едезе. Чваш халығын аваллық не, шабығытра пурнышне, ырадывне, ел ергене. Сюжет па юнажар шигындарза бірлештерзе, вешкіртсе арза хытландымыр. Тем же тлаши калашмариш, пиде күренмеле де бульджи буле. Шабақта демле телендермаш болза иртре. Мана галашы шуйтан жюри Москвага етеші. Артисем міле завынжеш, пидем театр міле шавдерихи бірдері. Мен жіндезе не бірін шак спектакльбе хузана гайза келнечі. Пиде чуваш халахи пиделахи ежінже. Тадақ туса жюри мелегу спектакльбе зіріндезе тезе галары. Шамбада пиде кадардас керет палах. Чуваш сене республика тулажынже бурнаган чуваш сене пиде кадардас керет ку спектакле. Onun piyesi avторенде Ухсай Яковлевич плавит. Менбе интересле шуйтан жюри панхе гурагана. Шин укша чиребе жирлезе гайзан, мен батне илзе бырать. Шак бурныш, шин бурныш, шин шыби. Шавын жинжен тема. Тересіне галас пулзасын, палах ку хайлав дырықлартны спектакль. Шып шав Яков Ухсайненде шурреже шүлжунда. Мен жіндезесін шав дере вырым трагедия, сывылда трагедия нанде. Шинзем білеші, кураган де, булаган земде білеші. Шавымбада тұршыбе сюжет шабақ бұрад. Шабақта анде юнажар чываш халық елі ерги, порныже шыби, пәнембек шабек тыдынзак дарца пама тұрышымыр. Тен шауын бада пидемен ырлашы спектаклі юрадашы. Артисем сывылла галажашы болзанда, артисем пиде юрадаштадана күнзір вышне. Эффектсем пиде нумай спектакль бұны вағытыра бірін видео проекции шлет. Шау шуйтан шинышне кірзе гайза, ана мілі узалышсем тума хушны, кадардат партада видео бадай бір күнзір бұляны зірбышне, артисем бұляны зірбышне. Шау дерін нумай пластика дев бірінде вырысла, тажы зем биде нумай. Ну, шамбада школа зембеде юрадашы, студент зем юрадашы был спектакле. Аслы зем девет тизем денебек. Шамбада манжут папиде Москавра бурнаган чваш сенеде манжут папку спектакль камалагает пектуинать пурнеде ехраблат пар. Инженде передачына кураши болсан. Кебір калыбышлы, пызык пілдерішлі спектакль болды санын, авал Никита Бичурин сенден. Палахинде шав аваллықран, алықра болса ердеген ішсем жінден, тада Китайра да болса ердеген ішпу жінден галасабама режиссера Анзат Пулмары бол. Шапла, ну, Канада калазах варас келейді, тада де бір теліндермеш, перекіші ал, хузана, жінжіш, юриек, шак Бичурин жінжен спектакль. Лартновет хайбер эпсеню джехес шун, Михаил Сундалын, бір Наурус фестивалі. Худшынат піржар спектакль бе, июнин бұннымы жінже, бере Камал театр сцены жінже. Тингына ширу келже, хаваспақ пілдержіш, сірежінет бір ехравлат бірдеріш. Шамбада хузанда бұрнаган жывашсем, тудар енже бұрнаган жывашсене, шак спектакле бірза гурмасы нет бір. Пиде кымылық бар гу. Шапла шап. Мана менделендері чине шагымбек пызык, калбышлы, масштаблы, тарын жуғышлавлы іссем. Мілелгірсе бұма бұлад. Әлікрех, режиссер, пилік шул. Дебір жүхне шиджі, сағыр шул шуғышласа жүретші мілел артмалла көпесіна десе. Хал шине, кашне шүршулда денебегех, шагымбек пызык іссем дұғашысыны шине. Ну, выходи жамбек пулінде, хывырт, пир шулдалық не, театрда пилік спектакль артмала, шулдалық не. Вот репертуарым мен зарлагыш саргалан загайдез шутларға кашне жул пилікшер спектакль артсан. Смахран, палақ пурнеде бұля задальгірі емес бір, мен жіндезесін артисемде күренеші де бір жүхне. Тингіна премьера ғлардымыр. Шүр жыл бұля пырынде кашне уйхрана, кайран иг уйхра бірре, каран бейж уйхра бірре, каран шүр жылда бірре, каран шулдалық ра бірре. Онбек шыба ман Терентьев пьесы зембе бұл задухре, малданынде манын жылдыр дүбере, шамбек спектакль бұрчына Терентьева кураган зем пиде юрадашы.
Вот онра темле чумлых буржа Терентьевра, Николай Терентьев анде хамыр. Чуваш писательне Перен галабет. классигінде Балах, чуваш классиги. Она да курмада хынық на совет Шапла, апхырынже. совет апхырынже это классик. Он радимле чуваш чуне бур, педем кураганы на кельштере, он пьесы зените, он спектакль зем пушех тядмле шап дири ожи был загающий. Шавым бегех шаба больше манын жылдар тюбере спектакль, пиде сахал былярымыр. Тогда Николай Терентьев пьесы дырыхлартный спектакль, бур пиде юрадажна кураган зем, мен живыл теле ятлы. Вот тахшанда бережеш вылят бір, мен жіндезесін репертуар шав дири пызыкланза кайре. Кивелзель греймеші спектакльсін ергелін быляза да греймеспер. Вот кадыртмелеші неземглар молодеші. Пахалыхе чакмази смахран режиссер міндеме бұлдара Чагымберге. Бала. Чагымбек тодышлар сабырзасын. Пулдарулышын на день анзат пуль анжақта. Шук палах. Пахалыхе берге палах чагать тезеде галама булать. Художество я небе вот лайк спектакльларда сөзен палах укшагерлі. Вот темле вот ундала да пахкалан кундала да пахкалан анжақта укша жүк болсан, лардаймастын. Езір галаны спектакль зен яжысыне, Яков Ухсайында анде ұжитан жүре, Бичурин жинжен Михаил Зундал спектакльде, бізем икіште Чуваш республикин пушлығын гран жебелартына. Шамбада художнига шутламада, режиссера фантазии ишлеттермеде, анзатрах тезеде галамала марханде, мілі галамала Шамаллах пульче. Республика Бушта Шапла. Пызы грант уйрат. Шапла. Шам бада шамбек пулым зем был заирдеші. Шам пиде бызы тав балах, шамбек шанзабаны жын культура министерствіне. Балах тадах грант зем пулашы бульхатені, худшынат пар бульхашыне грант зембе. Был темле вот шамбек уже сывлаш ужил загаять художник сенеде, береде, пудим пулдарулых шинезене. Шамбек грант зем парса пулышный. Езір тұқса жүредір. Гастроль зене гайдыр, а наурус тугаллык еши педемден жери театр фестиваль зене худшынадыр жеплавет, он зрубушняк мускава да гаядыр. Тұқса жүрегенінде был мілегаларда халық терхибе галазасын шүренгаска ягалат теші, вырдангаска мыкланат теші. Шамбайзір ховырын әшіре үтізенні бе таныштырма майзен бор езірін. Езір онда ховырнегдардадыр да таврынадыр ховыртырақ. Майзим шавдери нумай ях мардизе галамала буль терсине галазан. Мілешін елзедім Алла аплабызан? Хал анзатрах интернет ушлыгенче онлайн енебе худшынма булать, пахма булать вол спектакль зене. Палагынде пагалыге умбегех мар чері искусствына шанда залра бірза кірзе пахмалана. Шабахта шамбек мелземде бур, терлі спектакль зем пурнедек дартмаш балах онлайн енебе. Шитмелнігінде жүремелле, шинзене бақмала, шинземілі ішлеші бақмала жа спектакль зене. Маларақ режиссуры лабораторизіне жүретімірчі де Мускава, жанда жіне тіштей берінде спектакль зене бұғатымірчі, хақ баратымірчі. Вот халінде ұтларақ, хамыр батырақ, ларат бір дезеде қалам. Ну, уна ведь жүреме жава ұқша денгейін бе жинықы чығынны ябалавыл. Чуваш патшалық культурба үнер институтынче езі пулас артистене де врентіне шаплавет. Педагог пулнымай, палахинде чынурада театр пуласлығы білге де шоушладынақ. Мінлебек, шамрыксем, келеші театра, келеші весем малашне. Педе чунагра тараганы дугу, Марина, келешінех маржа. Мен жынку ебінде шамрык пулас артистем сағалрақ. Мен бежігінна чебіремі жывыл, пирінші важа жезем, вырыс литературы бе экзамен сдавать ЕГЭ дешінде хал. Шана мен дума храще, шикленеще. Шавым бажігінна болыха кунзыр бушне. Пальмез, артист профессии, шавдери пызык шайрамар були хал евығытра. Тень укша денгейн бе шихлан, укша денге шлезейлес. Кымылба шамрыксен, шамбай шигынна жывыл, палах шамрыксем керлі. Шамрык уже сылыш керлі, шамрык сылыш керлі, театр сцены жінде шамрык сем керлі. Пұрде біледір. Ішлейт бірға, хал шырат бір шамрык сене, Валерий Николаевич мен ялынақ нарспе жырат бір дейді, шырат бірға. Тен хызине кадардаган шамрык сем, бірінбата театра бір загдартма бұлдарашы. Палам дед чываш. Нарспе лартмада, вұхыт писе шиде. Шиде, бұлғада нарспе жүк. Шамбада шамрык сене. Сетнері бұри? Сетнері бұр. Сетнері бұр, бұлға жыразан. Мускава лабораториясыне кайса шүрені бірге калажас келет тепленрейш. Мускав кураганя, тада чываш кураганя. Мускав театре, тада чываш театре. Унда шак при искусстве рашлет причаплайы. Шабахта уйрымдахе пурахтыр.
Шак кураган миллине кура. Пин кураганзем терле енле. Мускавра пидевыйлы гайган спектакль пин бадырда, пин кураган ежынмазанда булдарать. Мен бешик нышигу. Вол пілмезінде ол культура бада жиғынны бұл, характер бада жиғынны бұл бұл, менталитет жібде шамдақ бұл ғаунда. Беш, ұна ұнбек ұжымлында қалаймастын. Онда культура шайы пызық кебе пічіккен женгелмест бұл. Вот смахран хыш бір ябалазыне чываш курагане неғыжанда ежынмасть. Тінде көру мұрқла. Шапла. Ежынмасть был. Вот пере умбек порынма врентмень. Онда самохран вырос героини, спектакльде вырос героини. Ундала, гундала, аржинзембе, пражинбе, тепримбе, тада депримбе. Вара был героини жавах юлашкин жен билет, онда был жавахыл героини был заилай. А пен жаваш курагане умбек героинина, ну, шамбек тепсынара выляган хирарма. Нихшанда она лайх каламас, ырламас, ежынмасте. Александр Пушкин бала кивелмень хайлазем дед пребир бурден. Она мле ежынаще жибанхе курагансем, ну май булмаш Пушкин хайлавнелар трын. Шапла, ежынаще, шабахта, ну быдыр херахшулги шинзем. Чень, быдыр херахшул чень ежынаще кураганзем. Шамраксем, студентсем юрадаш, аджазем юрадаш. Пушкин гартыбе кереш, быдыр херахшул чень, жанда ежынаще. Кайран унда культуриде, унда ведь этикетжезем. Тем скирытлаш ех пурне дикелешсех каймайс. Ну, инде вренье, жинзем, учительзем, педагогсем, базен юрадаще. Шамбада хыттемілі ундала тегензен, унада тексе бұқырым, кынадаларса бұқырым, унада мындуза бұқырым. Шавағынландым, чываш хайлавы зембежеш, чываш пьесы зембежеш, тенжі не де тіліндерме болады, чываш халық не де тіліндерме болады, хамыра да тіліндерме болады, хамыр мұқтанма да болады, мұнашланма да болады, хамыр халық шыбебе, хамыр халық телейбе, хамыр халық елайыргебе, шамбат нешіттірім. Тем жүхлі хланза бұқсасынды. Анжақта, смахран сирен репертуардақ, Питетте, плетирбейлі, пызықстазем лартын спектакль земек смахран репертуардан туға-дуға үгеші, халық сағал жүрені бедеші. Мен бешіғын нышывыл, онда ела ерге бұр, онда уяві де бұр, онда елдақ режиссур енжен тәріс, илердүлі, интереслі. Неушлі пәнге курагана теміскерлі елгі жуытларақ керді, елдірдаду, тен шуғышлашын марвыл тарына гайса. Ну, был да бурбуль, кулда бурбуль. Тень тогда маркетинг дешвить хагал. Сутма білмелі. Тень ебір хамыра сутма білмеспір. Манжытпа, еп чималдан шак яны жагурап хамыр батра. Хамырын шак билетсем судынманны бе. Хамыра еплама дырыжап. Тень ебір чын тевешлі рекламы жүккі бірін. Тень ебір тілбулу земіртермеспір. Халық пакалашмаспір, курмаспір, курнышмаспір. Ажазем батне шкула жүремеспір. Бұл сағалдарақ бол. Шамбе калажу земіртермелі бол. Онландармала бол. Чывашырги учителі зембетада живых тень вренде у министерстве живых рах полмала боль самохрана джазем вренде шак темана самохрана хае писатель зем жинжей илзе гилзе кдарца врендмеле боль кдарт мала боль тень чарн задырза темле урыхла мельзем жирамала бек туйнать менеджмент маркетинг теч ведь хахаль хитреч выросла самахсем шанда урыхла сутма врендмеле хамыр продукцияне хамыр спектакльзене ну ку маныш маргавыл шабахта шава шугушлаттарать мен жинде ишлень кураган валишлен битха. Кураган валишлен, тогда был пиде паха я была. Панхич ваша узбама булдараган тарын жошлы я была. Он зырын сирен театр, репертуар азына за тептевлерех пахсасын, кулыш театр не кучсагайма булдарать. Шапла, умбе хорошлых пулза бен тахырвонным шыл зенже. Вот пермай кулышла спектакль, зен пермай комития не бешлешле. Уже ерес келечевал комития не выляс кельмес, че артисем хальде хруже бахыт пегаза илешвалы бахыта. Межінде зен унда пулдарулых шайде жаксаларать, драматургия не беде спектакль, не беде артист, не беде пуринде был межінде зен фантазии гирлях марында, халах аграть, лайхра хитрерях калада, тенебек. Вот шам батнеши де смарче. Умбек хруже я была на иртерзе яны берте бір год шам габа шаб на смарче. Тенебек. Шам греплечне те прям за смарче. Шапла, шамбек была умбегам булдырче. Наталья Алексеевна табақ сире пирмада келсе, хабарын әмітерсем, тілеверсем, тада туны эшерсем хиден калысыванышын. Хизепле курагансем, шагынбай бір баян хигларма бишлет бір. Пирмбатрахунара Константин Иванов яделе Чуваш Патшалық Академия драмы театрын режиссеры, Чуваш халық артизы Наталья Сергеева бульже. Сывы булыр, тепредір бұлы чен. Сывы булыр.